Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының Қауық ауылы ауыз суға зәру. 50-ден астам тұрғыны бар елді мекеннің жұрты қыста қар, жазда жаңбыр суын ішіп үйренген. Ал санэпидемстанса мамандары құдық суы жарамсыздығын айтқан. Біз енді осы бір шетте қалған ауыл болып отырмыз. Жол, су мәселесі қиын. Кішкентай балаларға детсат керек. Жолда қыста анау-мынау ауру басқа болса, жер батпақ болады. Қардың суын ішеміз, мына әш суды ішемайсың. Арандағы бачокты тауыстаудың бәрі. Бачок мен су тасып шет. Ауыз суды аудан орталығынан тасып отырған қауықтықтар тас жолға да жармай отыр. 50 шақырымдағы Жаңақорғанға баруға қажетті қара жолды олар өздері жасап алған. Оның сыртында ауылда мектептен медициналық бөлімше жоқ. Сондықтан ауыл балалары аудан орталығындағы туыстарын жағалауға мәжбүр. Өзім 5 балаға анамын, 8 балдарым бар. Мысалы, бала бақшаға кешегі 2050 бағдарламасында да 3 жастан 6 жасқа дейінгі бала балабақшамен қамтылу керек міндетті түрде елбасымыз тағы да айтып атыр. Мысалы, ауылымызда балабақша түгілі мектеп жоқ. Қаяққа апарып балдарымызды оқытатынымыз білмейміз қазір. Сөйтіп әбір жоқтан жағдайымыз бар. Жергілікті билік ауылдағы жағдайдан хабардар. Дегенмен олар мәселені түзеуге асығар емес. Елді мекен құрамына кіретін Кейден ауылдық округінің әкімінің бұған қатысты айтар өз уәжі бар. Ең мәселесі біріншіден бұл жұмыс берушінің есебінен шешілу керек. Бұл бойынша халықтардың негізгі тілегі аудан орталығына ауруханасы бар, мектебі бар, балабақшасы бар жерге көшіруді сұрайды. Шалғайдағы 7 үйлік ауылды аудан орталығына көшіру жайын жергілікті билік әзірге қолға алмаған. Себебі бюджетте бұған қаржы қарастырылмаған. Сондықтан ішкі миграцияның мәселесі келер жылы шешілуі мүмкін. Алайда оның солай боларына қауықтықтар күмәнмен қарайды.